Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты қаңтар айында елде сауалнама жүргізген. Сол мәліметтерге назар салсақ, сауалнамаға қатысқандардың 78,2% президентке, 71,6% армияға сенетін айтқан. Ал президенттің 11-ші қаңтарда жариялаған ұсыныстары ішінде мемлекеттік қызметке қол жетімділікті арттыру бастамасын респонденттердің 92,6% қолдаған. Инфляцияны 3-4% деңгейінде ұстауды 91,8%, елден шығатын қаражатты бақылауды 91,3%, діни экстремизммен күресуді күшейтуді 90% дұрыс деп есептеген. Сондай-ақ, құқық қорғау органдарының жұмысын қайта құру бастамасын сауалнамаға қатысқандардың 94,1% қолдаса, Қазақстан халқына қоғамдық қорын құру идеясымен 96,1%, әлемнің жетекші университеттерінің 5 филиалын ашу бастамасымен 90%-дан астамы келіскен.